Kalima tayyiba 4. Жабир радиаллаху анху айтады: Мен пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламдың зикирлердің ең абзали ла иляха иллаллах келімесі, дуалардың ең абзали альхамдулиллах деп айтқанын ұққанмын. Жабир радиаллаху анху айтады: Мен пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламдың зикирлердің ең абзали ла иляха иллаллах келімесі, дуалардың ең абзали альхамдулиллах деп айтқанын ұққанмын. Жабир радиаллаху анху айтады: Мен пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламдың зикирлердің ең абзали ла иляха иллаллах келімесі, дуалардың ең абзали альхамдулиллах деп айтқанын ұққанмын. Тирмизи. Пайдасы: ла иляха иллаллах келіменің ұлылығының себебі, ал бүткіл динді өзіне қамтып тұрады. Ал болбосо иман дұрыс болбойды. Ансыз ешкім өзін мұсылман деп атай албайды. Альхамдулиллах дуасының ұлылығының себебі, перешендүүн жаратуучуну мактоо, анын өзүнөн гана сурануу, өзүнөн гана тиленүү дегенди билдирет. Аллах Тааладан гана сурануу деген сөз, Аллах Таалага дуба кылуу деген сөздүн бир аталышы. Музахир Хак.